Белгісіз індет қорағыда бағылып жатқан бұзауға да өрістегі төлге де тиді. Қырылған малдың өлікселері бір жерден емес, әр шаруашылықтан табылып жатыр. Үй жағдайында бағылып отырған малдардан дүкен елді мекенде бір бұзау өліп тұр алу. Қалады көз елді мекенде үш бұзау. Отыне қалғандарын барлығы өрістегі малдар. Мұларды да өріске шығып жүрген ғой, бірақ елді ауылдың қасындағы. Бұзаулар мен жылқылардың қырылуына не себеп болғаны беймәлім. Мамандар өлекселерден сынама алып, зертханада анықтайтын болады. Шаруалар оның қорытындысын күтпей-ақ өрістерін ауыстырып жатыр. Ал ветеринарлар сиыр төлін жаппай егу шараларына кіріскен. Ветеринарлар енді ана бұзаулар негізгі көбі бұзаулар ғой алу. Соның пастерлеуге несі бар сияқты, сол енді пастерлеудің алдын ала несін жасап жатыр қазір вакцинациясын. Ырғызда киіктің қырылуы тоқтады. Соңғы мәлімет бойынша ауданда 8112 дала жануары өлген. Әзір шаруа қожалықтарындағы малдың өлімі мен киіктердің қырылуы арасында байланыс бар жоғы белгісіз. Гүлвира Сейтенова, Әлімжан Молдабеков, Тәулік.